Одан кейін хадис пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله تعالى يقول يوم القيامه قرانс аллах үшін дос болуға байланысты хадистердің ішіндегі ең саралары ең жүрекке қуаныш беретін ләззат сыйлайтын хадистердің бірі пайғамбарымыз сізге айтады ان الله تعالى يقول يوم القيامه аллах тағала қиямет қайында айтады дейді хадистер бар иә қияметте бір жар салушы бір періште о деп жар салады бірақ бұл хадисте ертең қиямет қайым болған кезде аллах тағаланың өзі айтады дейді айнал мутахаббуна би жалали мен үшін бір бірімен дос болғандар қайда екен дейді екен да мен үшін менің разылығым үшін бұл өмірде бір бірінен ешқандай бір атақ абырой мансап талап қылмастан шынайы кіршіксіз бір бірін жақсы көріп мен үшін дос болғандар қайда дейді екен бүкіл халайық тұр адам атадан бастап басқа қауымның барлығы тұр сонда алла субханала тағала айтады екен ғой бүгін мен оларды сондай бір көлеңкеге алам, бүгін мен оларға сондай бір мейір махаббатымды берем, бүгін оларға мен сондай бір қамқор болам, оларды сондай азаптан қиыншылықтан тозақтан құтқарам, ондай құтқарылу басқа ешкімге берілмейді дейді екен ғой сонда жаңағы аллах үшін дос болған жігіттер бауырлар қыздар ұлдар тұрып қыздар ұлдар тұрып деген кезде бір бірін анау шариғаттың шеңберінен тыс харам жолмен жүруді айтып жатқаным жоқ иә өкінішке орай қоғамда момын мұсылмандардың арасында аллах үшін дос болу некесіз қыз бен баланың ортасында болмайды аллах үшін дос болу некесіз қыз бен баланың ортасында болмайды жақсы ма бірақ осы өмірде аллах үшін дос болғандар міне сол қиямет қайымда алланың өзі тұрғызып алады екен да оларды ше тұрыңдар сендер мен үшін дос болған едіңдер ғой бүгін сендерге сондай мәртебе берейін бүгін сендерге сондай дәреже берейін мынау алдарыңдағы тұрған үлкен лауылдап тұрған жаһаннам уаджи айаума изин би жаһаннам дейді ғой анау аллах тағала құрани кәрімде анау жаһаннамды анау 70,000 тұтқасынан әрбір тұтқадан 70,000 періште сүйреп келіп ортаға гуілдетіп гүрілдетіп жанып тұрған жаһаннамды құрып үстінен сират көпірін құрып тұрған кезде мынау алдымызда көріп тұрған жаһаннамды қараған кезімізде адам не істерін білмей қалатын сәтте аллах тағала айтады дегенде мен үшін дос болған жігіттер мен үшін дос болған адамдар тұрыңдар орындарынан мынау тұрған азап мынау тұрған қайғы қасірет бүгін сендерге жетпейді сендер бүгін ондай қайғы қасіреттің үстінде болмайсыңдар деген субханалла өзіңіз ойлаңыз қияметте адамдар халім не болады жағдайым не болады күнім не кешеді мен қайтсем алланың рахметіне жетем деп тұрған кезіңізде көз алдыңызда осы өмірде бір бірімен аллах үшін дос болған бауырларды аллах тағала тұрғызып қойып осындай үлкен мәртебеге жеткізсе аллах тағала біздерге де сондай бір мәртебеге жетуімізді нәсіп етсін иншалла бірақ аллах үшін бір бірімен дос болу деген шартын айттық қой не еді мен дос боламын сенімен сені жақсы көремін саған қамқор боламын саған мейірімділік көрсетемін саған өзімнің қолымдағы бүткіл нәрсемді беремін сенімен жақсы араласам бірақ сенен өмірлік ешқандай нәрсе талап қылмаймын кіршіксіз сені жақсы көріп кіршіксіз сенімен дос боламын не үшін не үшін өйткені аллах тағаланың қиямет қайымда кәне тұр бүгін мен саған сыйлығыңды берейін деген сөзді естуім үшін субханалла одан кейін хадис пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан келген ан бара ибн азиб радиаллаху анхудан келеді Бара ибн Азиб радиаллаху анху ани наби саллаллаху алейхи уассалам аннаху қала фил ансар Бара ибн Азиб радиаллаху анхудан келген хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ансарларға қарап айтады екен ансариларға қарап ансарилар деген кімдер еді бағанағы алла және оның пайғамбарының жолында бүкіл мал дүние атақ абыройын бәрін меккеге тастап мәдинаға келген кезде соларды қолындағы барлық мал мүлік атақ абыроймен бөлісіп күтіп алған соларды аллах үшін жақсы көрген жігіттерге аллах тағаланың пайғамбары айтады деген ля юхиббухум иллал мумин ей ансарлар сендерді тек қана момындар ғана жақсы көреді сендерді тек қана момындар жақсы көреді уала юбғидухум илля мунафиқун сендерді мұнафықтар ғана жек көреді мән ахаббахум ахаббахуллаху кім сендерді жақсы көрсе аллах оларды жақсы көреді уамән абғадахум абғадахуллаху кім сендерді жаман көрсе алла оларды жаман көреді дейді екен
Субханалла. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның тіліменен Аллах тағала ансарларға қандай дәреже беріп жатыр, иә? Ей ансарлар, сендерді кімдер ғана жақсы көреді? Мұмындар ғана жақсы көреді. Кімдер жаман көреді сендерді? Мұнафықтар жаман көреді. Бұда не айтқысы келді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам? Мұмындар бір-бірін жақсы көру иманнан, мұмындар бір-бірін жаман көру ол нифақтан екен, мұнафықтықтан екен да. Мұмын мұсылмандар бір-бірін жақсы көру ол оның жүрегінің иманының толықтығынан. Мұмын мұсылмандардың бір-бірін жаман жек көрулері ол олардың жүрегіндегі екі жүзділіктің барлығынан. Өйткені ансардарды, мәдиналық мұсылмандарды мұмындар ғана жақсы көрген, мұнафықтар ғана жек көрген дейді. Сосын Аллах субханаһу ва тааля пайғамбар саллаллаһу алейхи салам тіліменен оларға не деп жатыр тағы да? Ей ансарлар, сендерді кім жақсы көрсе, Алла оларды жақсы көреді. Сендерді кім жаман көрсе, Алла оларды жаман көреді. Ол деген сөз, кімде-кім мұмын мұсылмандарды жақсы көреді екен, Алла оларға да жақсы көреді. Сіз бір мұмын мұсылманға деген махаббат қойсаңыз, оның сыйлығы ретінде Алла сізге махаббат береді. Сіз қандай да мұмын мұсылманды жек көрсеңіз, жаман көрсеңіз, оны бір ұнатпасаңыз, оның жазасы ретінде Алла тағала сізді жек көреді деген де. Қараңыз, мұмын мұсылманға деген махаббат бізге қандай дәреже береді. Аллахтан махаббат керек па? Аллахтан сүйіспеншілік керек па? Аллахтан қамқорлық керек па? Аллахтан дәреже керек па? Аллахтан мәртебе керек па? Ертең қияметте Алланың алдында жүзіңіз жарық болғыңыз келе ме? Онда шамаңыз жеткенше осы өмірдегі мұмын мұсылмандарға сол нәрселерді жасаңыз. Кешірілігіңіз келсе, кешіріңіз. Жақсы көрілігіңіз келсе, жақсы көріңіз. Қамқорлық қаласаңыз, қамқор болыңыз. Қияметте түрлі-түрлі қиыншылықтардан аманда қалғыңыз келсе, осы өмірдегі мұмын мұсылмандар түрлі-түрлі қиыншылықтардан сақтаңыз. Қияметте үрейден аманда болғыңыз келсе, осы өмірдегі үрейленген мұмын мұсылмандардың жүрегіне сыйлық, қуаныш сыйлаңыз. Қияметте жүзіңіз жарық болып, нұрлы болып, қуанышқа бөленгіңіз келсе, осы өмірдегі мұмын мұсылмандардың жүзін жарық қылып, қуанышқа бөліп, жүзін нұрландырыңыз. Әл не дейді ғой, әл жазау мин джинсил амал дейді. Сыйлық сол жыныстан болады дейді. Яғни не істесең, соны көресің. Бұл өмірде Алла тағаланың мұмын мұсылмандарына қандай жақсылық қылады екенсің, онда ертең қияметте Алла тағаланың сондай жақсылықтар көресің, субханалла. Одан кейін хадис ан Абу Хурайра радийаллаһу анхудан, субханалла, бұл да бір керемет хадис. Қараңыз, мына хадис, бұл хадисті өмірімде мені қуантатын, өмірде қуантатын хадистер көп негізі. Сол хадистердің бір өте бір жүрекке бір қуаныш сыйлайтын тағы да бір хадис бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламнан Абу Хурайра радийаллаһу анху жеткізеді. Пайғамбарымыз айтады: "Инна ражулан зара ахнаху фи қариятин ухра". Бір жерде бір кісі өзінің көрші ауылдағы бір бауырын зиярат қылуға жолға шықты дейді да. Бір кісі өзінің көрші ауылындағы бауырын зиярат қылуға не істеді? Жолға шықты. Жолда кетіп бара жатқан кезде Алла субханаһу ва тааля оның жолына, оның жүрегіндегі мақсат арманын бүкіл әлемге білдіру үшін бір періштені жіберді дейді. Періштені жіберді дегені, періште адам бейнесінде жаңа кісінің алдынан шықты. Алдынан шықты дегені, одан амандасып алып сұрай бастады: "Ей пәленше, қайда бара жатсың?" Ол айтады: "Көрші ауылда менің жолдастарым бар еді. Көрші ауылда менің бір досым бар еді. Аллах үшін жақсы көретінім мен оны. Барып соны зиярат қылып келуге кетіп бара жатырмын." Сонда періште сұрайды: "Екеуіңнің араңда алды берді бар ма еді?" "Жоқ, ешқандай алды берді жоқ еді." "Екі сен одан қарыз ба едің? Не болмаса ол сенен қарыз ба еді?" "Жоқ, ол менен қарыз емес. Мен де одан қарыз емеспін." "Екеуіңнің араңда бір іс, жұмыс, шаруа бар ма еді?" "Жоқ." "Онда неге кетіп бара жатсың?" Сонда ол айтады: "Жоқ, мен әшейін Аллаһ үшін оны жақсы көрем, көргім келді, зиярат қылғым келді, барып зиярат қылуға кетіп бара жатырмын" дейді. Сонда Алла субхана ва тааля жаңағы періштенің тілі арқылы не дейді? Періште оған сүйінші хабар айтады ғой: "Инна Аллаһа қад ахаббака кама ахбабтаху фихи". Ей пәленше, сүйінші болсын саған Аллах тағала, сен оған қандай махаббат қойған болсаң, оны қандай жақсы көрген болсаң, Аллах тағала сені солай жақсы көріп қалды дейді ғой. Субханалла. Қараңыз, бұл хадисті Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламнан бұндай оқиғалар бостан босқа келмейді. Қиямет қайымға шейін келетін мұмын мұсылмандарға ескерту ретінде, қиямет қайымға шейін келетін мұмын мұсылмандарға тура жол ретінде келген хадистің бірі.
Ол періште білет ол қайда кетіп бара жатқан. Ол Алла да білет оның не үшін кетіп бара жатқан. Жасырып, үндемей қоясасы болады. Сонымен ол барып өзінің бауырын зиярат қылып келіп, өте үлкен мәртебеге жетеді. Бірақ Алла субхана тағала момын мұсылмандарға осы бір сезімді, осы бір нәрсенің ұлы бір іс екендігін көрсеткісі келу арқылы арнайы періштесін жіберіп, жаңағы адамның мақсат арманын үйретті бізге. Мұсылмандар бір-бірін жақсы көруде, бір-біріне қамқор болуда, бір-біріне мейірімділік танытуда осылай кіршіксіз, ешқандай мансапсыз, ешқандай атақ абыройсыз, ешқандай бір мал дүниесіз бір-бірін жақсы көретін болса, олардың бір-біріне деген махаббатының нәтижесі не болады? Аллах Тағаланың махаббаты болады. Аллах Тағаланың махаббаты болады. Енді өзіңіз ойлаңыз. Аллах Тағала кімді жақсы көріп қалса, ол қор бола ма? Жоқ, ол ешқашан қор болмайды. Аллах Тағала кімді жақсы көрсе, Алла одан разы болатын, ол Алладан разы болатын жәннетте орны болады иншалла. Мына хадис қараңыз енді. Муаз ибн Джабал радийаллаһу анхудан келген мына бір хадис. Кеңес пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи саламның өзіне естейік. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи салам айтады: "Қала Аллаһу азза ва джалла". Аллах Тағала былай деп айтты дейді. Хадисі Қудсі, я, хадисі Қудсі. Аллах Тағала былай деп айтты дейді: المتحابون في جلالي мен үшін менің разылығым үшін бір-бірін жақсы көргендер менің разылығым үшін бір-бірін жақсы көргендер لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء ертең қиямет қайымда оларға сондай мен минбарлар дайындап қойдым дейді сондай бір минбарлар яғни биік-биік орындар креслолар, я, биік-биік орындар, биік-биік жерлер дайындап қойдым. Ертең сол мен үшін, Аллах үшін бір-бірін жақсы көрген пенделер мені сондай бір орындарға қоям халайықтың алдында. Мыңдаған, миллиондаған, миллиардтаған, триллиондаған адамдардың арасында сондай бір орындарға қоям ол адамдарды. Тіпті ол минбарларға дейді. Тіпті ол минбарларға яғбитухумун набийуна ва шухада, анау пайғамбарлар мен шахидтер қызыға қарайды дейді ғой. Пайғамбарлар, өзіңіз ойлаңыз, қияметтегі дәрежесі ең биік жандар, жәннаттағы дәрежесі ең биік жандар, пайғамбарлар бұл өмірде Аллах үшін мал, мүлік, атақ, абыройымен бірге өзінің жанын да құрбан етіп жіберген шәһиттер ертең қиямет қайымда осы өмірде бір-бірін Аллах үшін жақсы көрген жігіттерге берілген, жақсы көрген ерлер мен әйелдерге берілген орындарды көрген кезде тамсана мәссаған мынау қандай орын деп тамсана қарайды дейді ше. Субханалла. Аллах үшін жақсы көруге байланысты бұдан асқан қандай тағы да бір дәреже бар дейсіз ғой. Пайғамбарлар сіздің орныңызға қызығып қарап отырса, я. Субханалла. Ол үшін не істеу керек? Пайғамбарлар маған қызығып қарайтындай амалға жетуім үшін не істеу керек? Бар болғаны өзімнің досым менен Аллах үшін араласуым керек болды. Мен той жасасам қанша тойын алып келеді екен, менің басыма бір жұмыс түсіп қалса жәрдем бере ме екен, жәрдем бермей ме екен, мен қазір оған жәрдем берсін берді маған жәрдем береді. Жоқ, олай емес. Оның мансабы бар ма, мансабы жоқ па, ол қай жерде органда жұмыс істей ма, ол акиматта жұмыс істей ма, ол қойшы, ол бір диқаншы кетпен шауып зорға күнін көріп жүрген. Жоқ, олай емес. Бар болғаны Аллах үшін жақсы көріңіз. Одан еш нәрсені талап қылмаңыз. Қолыңыздағы бар нәрсемен онымен бөлісіңіз және бөліскендігіңіз үшін одан еш нәрсені талап қылмаңыз. Сіз сол талап қылмағандығыңыз үшін Аллах сізге қияметте не береді? Пайғамбарлар мен шәһиттер орныңызға тамсана қызға қарайтын мекендер береді деші. Бұдан басқа не керек бізге? Бұл өмірде бір дүние алармыз одан, бұл өмірде бір рахмет алармыз одан. Алған ақшамыз, алған рахметіміз, Алланың алдындағы пайғамбарлар қызыға қарайтын орындардан абзал бола ма? Абзал болмайды. Сол үшін иншалла момын мұсылмандар бұл хадис ешқашан ұмытпау керек. Ертең қияметте Алла субхана тағала осы өмірде Аллах үшін дос болған пенделерге, дос болған достарға, Аллах үшін махаббат қойған адамдарға пайғамбарлар мен шәһиттер қызыға қарайтын орындар дайындап қойған. Сол орын үшін амал жасаңыз иншалла. Жақсы. Одан кейін хадис. О Алла, одан кейін хадисті ан Аби Идрис Әл-Хаулани деген. Не? Табиин. Абу Идрис Әл-Хаулани деген табиин бұл кісі айтады. Мен бірде Дамаскқа бардым дейді.
Димашқа, Дамаскқа бардым дейді. Дамаскқа бардым, Дамаскқа барып жаңалы мешіттерге кіретін болсам дейді. Барлық адам бір жігіттің артынан жүгіріп жүр екен дейді ғой. Барлық адам бір жігіт, ана бір жас жігіт бар, ол қай жерге барса, адамдардың бәрі сол жерге барып жиналып алады дейді. Ол жасы кішкентай, жан-жағында отырған үлкен ақсақал қарияларға сабақ өтіп отырады дейді да болша. Өзі жасы кішкентай болса да, адамдардың барлығы соны ұстаз, ұстаз деп соның артынан жүгіріп құрметтейді дейді. Барлығы жиналып алып, аңтан қалдым дейді. Кім екен ол сонда? Бір мәселе шығып қалса, содан сұрайды. Бастарына бір проблема пайда болса, бар сомен шешіп алады. Бір ақыл кеңес сұрайын десе, үлкен-үлкен кісілер барып, сол жас жігіттен сұрайды. Абу Идрис Хаулани рахимахуллах айтады, мен аңтан қалдым дейді. Сөйтіп сұрадым, ой, кім ол соншалықты барлықтарың барып, содан барып сұрайтындар деген кезімде дейді. Ол не деді дейді ол? Ол Муаз ибн Джабал деген сахаба еді дейді ғой. Муаз ибн Джабал радиаллаху анху еді дейді. Бұл пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның көзін көрген, пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның алдында пайғамбардың білімінен алып ғалым болған кісілердің бірі Муаз ибн Джабал радиаллаху анху еді дейді. Ананы есіткен кезімде Муаз ибн Джабал пайғамбардың сахабалары, пайғамбардың көзін көрген адам екендігін есіткен кезімде мен оған ес түссіз оны жақсы көріп қалдым дейді. Кіршіксіз оны жақсы көріп қалдым дейді. Сөйтіп енді анамен бір отырып сөйлесейінше, әңгімелесейінше, бір жақсы көргендігімді оған айтайыншы деп артынан көп жүрдім дейді. Қашан барсам жеке қаламадым еш дейді ғой. Қашан барсам адамдар жиналып алған, сабақ беріп уағыз айтып жатқан болады, бір жерде мәселе шешіп жатқан болады. Бар адамдардан жеке қала алмадым. Күндердің күнінде бір таң намазынан ерте мешітке бардым дейді. Тахаджудтың уақыты ғой бізде. Таң намазынан ерте мешітке бардым. Мешітке барсам, ол кісіні көріп қалдым дейді ғой. Жеке отырып құлшылық ибадат қылып жатыр екен дейді. Аллах тағала менің өзімнің арманымды берді ғой. Жеке өтіріп құлшылық ибадат қылып жатыр екен, алдына барып жүгіріп бардым да намазын оқып болған күтіп отырып, намаз оқып болған екен, ассаламу алейкум деп сәлем бердім дейді. Уа алейкум ассалам деп сәлеме жауап берді дейді. Сосын мен айттым дейді ғой. Валлахи ла ухиббука лиллахи я Муаз. Эй Муаз, Аллаға ант болсын, мен сені Аллах үшін жақсы көремін деп айттым дейді. Муаз радиаллаху анху маған қарап тұрып, Аллахи, сен шынымен Аллах үшін жақсы көремін деп айтып жатсың ба деп сұрады дейді. Иә, Аллах үшін жақсы көремін деп. Менен үш рет сұрады дейді. Ей пәленше, сен шынымен Аллах үшін жақсы көремін деп айтып жатсың ба? Иә, Муаз, мен сені Аллах үшін жақсы көремін. Сонда Муаз ибн Джабал радиаллаху анху менің киімімнен ұстады дейді. Киімімнен ұстап, бері кел деп өзіне жақын тартып алды дейді. Бері кел деп өзіне жақын тартып, алдына отырғызып қойды, айтты дейді. Әбішер. Ей Абу Идрис, сүйінші саған деп айтты дейді. Сүйінші саған. Не? Фа инни самиту расулуллахи якул. Мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның былай деп айтып жатқанын есіткен тұғынмын. Қандай деп айтып жатқан еді? Қал Аллаху тағала. Аллах тағала айтты дейді. Уаджабат махаббати лил мутахаббина фия. Қараңыз. Мына сөзден артық бұл тақырыпта осы хадистен. Енді хадистерінің бәрі керемет қой, көріп жатсыз бағанағы бері, бірақ мынау хадис өте өзгеше. Жаңа Муаз ибн Джабал радиаллаху анху Абу Идристі алдына отырғызып қойып, шынымен Аллах үшін жақсы көріп жатқандығын білгеннен кейін не дейді? Ей пәленше, сүйінші, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям маған былай деп айтқан еді. Аллах тағала былай деді деп пайғамбарымыз айтқан екен. Не деп айтқан екен Аллах тағала? Уаджаба махаббати лил мутахаббина фия. Мен үшін бір бірін жақсы көргендерге менің махаббатым уәжіп болады деп айтқан екен дейді. Мен үшін уәжібат. Негізі Аллах тағалаға ешкім еш нәрсе міндет қылмайды. Иә, Аллах тағала, өйткені ол Алла, ол Құдай. Ол ешкім оған еш нәрсе міндет қылмайды. Ол еш нәрсеге міндетті емес. Бірақ міне сол Алла, міне сол Құдайымыз, сол Раббымыз Аллах тағала не дейді? Уәжібат махаббати, менің махаббатым уәжіп болады. Бұл деген сөз, мен оған міндетті түрде өз махаббатымды беремін де оларға дейді. Кімдерге ол десе? Мутахаббина фия, мен үшін бір бірін жақсы көрген бауырларға менің махаббатым уәжіп болады деп айтқан екен. Бұл ма? Жалғастырады. Уал мутаджалисина фия, мен үшін бір жерге жиналып отырып зікір қалқаларын қылып, сабақ қалқаларын ұйымдастырған топқа менің махаббатым уәжіп болады дейді.
Бір жермен кездеседі, 5-6 бала отырады, 5-6 жігіт отырады, сабақ болады. Бір жерде отырыс болады ғой. Бірақ ол отырыс кім үшін болса, мен үшін болса. Ол жерде менің атым зікір етілсе, ол жерде менің шариғатым айтылса, ол жерде менің пайғамбарымның, сүйікті пайғамбарымның хадистері оқылса, сол отырған отырыстағы адамдардың бәріне менің махаббатым уаджиб болады деп айтты. Ол алма, «Уәл-мутазауирина фия» мен үшін бір-бірін зиярат қылғандарға менің махаббатым уаджиб болады дейді. Бағана хадистегі сияқты. Өзінің бір бауырың, досың, ешқандай ортаңда алды-берді жоқ, ортада ешқандай қарыз, ақша жоқ, ешқандай анау керек, мынау керек жоқ, ешқандай әшейін, ешқандай себепсізден себепсіз бардың да Аллах үшін барып зияратына бардың. Бауырым қалайсың, жағдайың білуге келген едім. Көрмегелі көп болды, кейбір құшақтап қояйын деп барып. Амандас, құшақтас, отыр, бір пиала шай іш. Ішпесең де отырып сөйлес, бір жүзінің сенің әйтеуір амандығыңды білдім ау. Сені бір көру мен үшін бір ғанимет болған еді бауырым деп, сондай бір бірін зиярат қылатын бауырларға Аллах та не дейді? Менің махаббатым уаджиб болады дейді. Тағы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сөзін жалғастырып айтады. Уәл мутабазилина фия, және мен үшін бір-біріне әрдайым қамқорлық қылып, мен үшін бір-біріне әрдайым сыйлық сыйлап, мен үшін бір-бірін әрдайым қолдап қуаттап жүрген бауырларға менің махаббатым уаджиб болады дейді. Бұл хадисті имам Ахмад ибн Ханбал рахимахуллах өзінің хадис кітабында риуаят қылған, және де имам Мәлик өзінің муаттасында риуаят қылған, дәрежесі сахих хадис. Субханалла, көрдіңіз ба? Аллах үшін жақсы көру, Аллах үшін бір жерде жиналып Алланың зікірін қылу, Аллах үшін бір бірімізді зиярат қылу, барып хал жағдайымызды сұрау, Аллах үшін бір бірімізге әрдайым қолдап қуаттау, бір біріміздің жағдайымызды біліп қолдап қуаттауымыз бізге не береді? Бізге Аллах тағаланың махаббатын береді. Бұл кімнің уәдесі? Бұл Аллах тағаланың уәдесі. Бұл Аллах тағаланың уәдесі екен. Тақырыбымыздағы соңғы хадисіміз пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламнан ан Әби Кәрамата Әл-Миқдад ибн Маъди Кариб радийаллаху анхудан келген хадис. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады: "Иза ахабба ар-раджул ахаху фалйухбирху аннаху юхиббуху". Егер де бір адам бір бауырды жақсы көрсе, бір досын жақсы көрсе, ол барып айтсын дейді. Пәленше мен сені Аллах үшін жақсы көремін деп барып оған айтсын дейді. Ал сол адам да ол адам білсін дейді да, оны бір адам, бір бауыры Аллах үшін шынайы жақсы көретіндігін. Көрдіңіздер ме? Құрметті мұсылмандар, Аллах субхана тағала Құранда иннамал муъминуна ихва, мұмын мұсылмандар бір бірімен аға іні деді. Бұл аға ініліктің дәрежесі қандай болу керек? Бауырлықтың да бір бірін Аллах үшін жақсы көру деген нәрсе ол не? Мен оған махаббат беремін, мен оның хал жағдайын сұрайым, мен оған мейірімділік беремін, мен оған қамқорлық беремін, мен оның жағдайын жасаймын. Бірақ өмірде, бұл өмірде одан ешқандай бір қарымта күтпеймін. Не менің мақсатым, не үшін олай жақсы жәрдем беріп жатырмын, олай жақсы көріп жатырмын? Ол менің мақсатым қияметте пайғамбарлар маған қызығып қарайтын орындарда тұру ғана. Кімнің арманы сол болып бір бірімен дос болса, онда иншалла сол досынан айырылып қалмасын. Алла субхана тағала өміріміздің соңына шейін осы хақ дінде бекем тұруымызды, соңғы демдерімізде ла илаха илля мухаммадур расулуллах деп өтуімізді, және өмірде бір бірімізді шынайы Аллах үшін жақсы көретін көптеген достарымыз болуын нәсіп етсін. Уа ахиру дауана анильхамдулиллахи раббил аламин. Субханака аллахумма бихамдик. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفره وأتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله رزقك.